Қарағанды индустриалды университетінің түлектері білім ордаларынан түлеп ұшып, соңғы қоштасу вальсін биледі. Жастар орталығында өткен Вена балы дәстүрлі іс-шарасында жас мамандар мың бұралып, көрермендердің жүректерін елжіретті. Бүгін біздер біздің Теміртауға өте әдемі, өте мықты дәстүрді қайтарып шақырып отырмыз. Бал Еуропада өте белгілі, өте әдемі шарасы Венада болып тұр. Еуропада Вена ең әдемі қала. Біздің Теміртауы солай сияқты болсын. Қоштасу бейінен кейін оқу жылында өзінің қабілетімен, еңбекқорлығымен, көшбасшылық қасиеттерімен, шығармашылық қабілеттерін көрсеткен 27 түлек мадақ қағаздары мен естелік сыйлықтарға ие болды. Ұстаздарда назардан тыс қалмады. Ағымдағы оқу жылында еңбегімен көзге түскен мұғалімдер алғысқа бөленіп отыр. Бірінші кезде осы ата-аналарға мен үлкен алғыс білдіргім келіп тұр. Осындай балаларымызды оқытып, қолдау білдіріп, осы қазіргі таңда осындай жетістіктерге жетіп отыр. Сондықтан осындай керемет кеш өтіп отыр. Жаңа бақытқа қатысушы айтып кетті, дәстүрлі түрге айналған осындай венский вальс Еуропада бүкіл әлемде осылай өткізіп жатыр осындай іс-шараларды. Сондықтан бізде де осындай іс-шараны дәстүрлі түрге айналмақ. Іс-шараға 50-ге жуық түлек қатысты. Жиын соңында жастар келген қонақтармен, сондай ақ ұстаздармен вальс билеп алғыстарын жеткізді. Арымалы Қасымов, Игорь Сергеев, Теміртау жаңалықтары.